egov kz порталында запастағы офицерлерге, сержанттарға, сарбаздарға әскери билет немесе олардың телнұсқаларын алу үшін қажет. egov kz порталында авторизациядан өтіңіз. Басты бетте азаматтарға әскери есеп және қауіпсіздік, әскери қызмет бөлімін таңдаңыз. Запастағы офицерлерге, сержанттарға, сарбаздарға әскери билеттер немесе олардың телнұсқаларын беру қызметін таңдап, онлайн сұрау батырмасы бойынша өтіңіз. Нақты тұрғылықты мекен жайыңызды көрсетіңіз. Қорғаныс істері жөніндегі департаментінің атауын, ЖӘБО атауын, ХХК атауын таңдаңыз. Санат және атақ түрін таңдаңыз. Бар болса, білім туралы құжаттың электрондық көшірмесін жүктеңіз. Өтінімге ЭЦҚ кілтінің көмегімен қол қойып, мәртебені жаңарту батырмасын басу керек. Қызмет көрсету нәтижесі egov kz порталының жеке кабинетінде пайда болады.